Негізінде бұндай видеоны сәлеметсіздер ме? Негізінде бұндай видеоны мен баяғыдан шығарғым келді, бірақ осындай сұрақ келгеннен кейін бір қосымша бір мотивация болды. Microsoft Word-ды енді білесіздер, Microsoft компаниясы шығарды. Телефонға да ол баяғыдан шықты, 5 жылдай болып қалған болар шыққанына. Так, Microsoft Play Market-ке жазасыздар. Microsoft Office десеңіз, мен Word, Excel бәрі шығады бізге. Word керек. Так, сіздерді обновить деп тұрмау керек. Так, кезінде мен комментарий жазамын. 16 жылдар. Так, открыть басамыз. Жоғарғы жағында плюс басасыздар. Word-қа кірдік. Так, таңдай. OneDrive дейді. Иә, компьютердегідей өзінің шаблондары бар. Буклет құруға болады. Каталог. Өздеріңіз қарайсыздар ғой. Резюме дейді. Таңғалып отырмын, резюме бар, яркое резюме дейді, ярко сопроводительный, мәссаған кәдімгі керемет иә, кәдімгі мен өзім, мен мынаны вообще көп ашпаймын мен шыны керек, мен мынаны неше өмірімде бір 5-6 рет ашып отқан болармын, вообще мынау маған көп өмірімде пайдаға аспайды негізінде. Мен көбіне компьютерге жүгінесің ғой енді, бірақ қазір енді, так, простой сопровод, простой резюме дейді, давайте простой резюме көрейік. Мы присвоили файл временное имя, дитя, ясно, дитя. Документ имя, так, резюме, Дима, резюме. Резюме мой, окей. Имя, фамилия, дитя, ну, вот сюда иногда перед кадом бы. Так, давай, Азанис, Аслан, Аслан. Аслан Киев, тихо, ай, ставь второй, ага, адрес, дитя. Адрес, телефон, почта дейді. Ух ты, керемет, иә? Мен жерге адресіңіз жазасыз. Тек, не адресі? Кунанбаев. Соданы навык, опыт работы. Өз подсказ көріп тұр кәдімгі. Кунанбаев дейді. Жоқ, мен бүйтіп жазамын. Адрес Кунанбаев Курганов ТВ 25. Электронная почта. Не, резюме қарамайды ол негізіне. Обычный резюме жарайды. Электронная почта. Сводок навыков дейді, чтобы начать заем на предыдущий сводок навыков тюни. Любой заем. Не знаю, что себе навык. Целым устремлен, карт, шарт, порт, пор. Диплом, диплом, дата окончания. Не, вообще это много. Бармайт, барма. Нигде брюдом, резюме, кучерез, дорога. В общем, мол, американский вид, российский вид, прям ущерем тебя, но бармайт. Свод дата окончания детьми, в общем, надо бармайт. Бузин же даст, вы президент, президент моя тюрьма. Маған не найти, обычно біздің неміз дейді, қазақстанский резюме найти. Так, резюме, электронный почты, Аслан Истяев, дата рождения, кете береді ғой дата, бір өзің резюмесінен қарайсыздар ғой, дата рождения, опа, жо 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 жо, дата рождения, дата рождения, слева есть слов, дата рождения, кете береді, жаза бересіздер. Иә, біреудің резюмесін жазып ала бересіздер, көшіре бересіз, мына астыңғы шрифтерге де мән бересіздер ғой, мыналарға, мыналарға асты сызылып жазылатын, курсив, жирный, жаңағы қызыл, мынау не, цвет шрифт, очесть формат, стиль, в общем бәрін шұқи беріңіздер, көресіздер, основной дейді, 18 дейді маған, 10, жоқ, 11 мен жазамын. Так, болды. Ну, главное, рисование, макет, ты все, надо басаться. Опыт работы. Так, так.
семейный положение деген бар ғой мына жерде. Біреудің резюмесін қарай аласыз ғой. Семейный положение. Негізі біреудің емес, негізі интернеттен қарауға болады. Резюме. Положение, аха. Так. Образец резюме дедім енді. Так, shopmania.kz дейді, көрейік. Неде бар екен. Хорошо, образец для работы недвижимости. Енді резюме бәрімізге де керек. Так. Міне резюме. Осылар нетесі ба? Так, мынаны көшіріп алсам бола ма? Түгел көрейік. Көшіріп көрейінші бәрін. Бұл мына көшіріп те керек емес. Көрдіңіздер ма? Мен өзім әлі тәжірибем жоқ. Скачать, бұлан докпен скачать етуге болады екен ғой. Так, көрейік. Охо. Болды. Открыть басам. Так, мынаның ішінде өзіңіз тауып аласыз. Открыть деп. Download деген өз папкаңыз, телефоныңызде болады. Бана образец скачать етті. Болды. Осылар заполнить ете бересіз. Қысқа, нұсқа. Повышение дейді мен мынау кәдімгі екеу болып кетті ғой осы ең басы осы ғой цел опыт на какой дейді в общем сіздер телефонмен білесіздер не істеу керек екенін мен басым айналып кетті шыны керек өзім телефонмен көп толтырмаймын мен компьютермен үйреніп қалыппын енді телефонмен де ыңғайсыз деп айта алмаймын бұл үйреніп алсаң көп болмай негізінде мына фамилия имя тек мынаны толтыра бересіз керек екен бір екі сөз жазып кетіңіз болды кәдімгі профессиональный жұмысқа кіріп бара жатқан жақсы ғой сонша көбіміз жұмыс істегеннен кейін енді сіздер білесіздер телефонмен қалай резюме жазу керек екенін өзіңіз простоймен жазғаным дұрыс деп ойлаймын басында екінші жоқ мен дұрыстап жазамын десеңіз екінші мынаны скачать етіп алып жазыңыз цел желаемый должностьқа да жазыңыз ба өзіңіз жұмыс опыт работаларыңыз білесіз ғой образование среднее дейсіз повышение курстарыңыз болса жазып кетесіз знание не баяғыша ғой русский на свободный казахский родной английский базовый дейсіз профессиональные навыки нелер білесіз компьютер білемін деңіз интернет о себе бана оны да жазып кеттіңіз целюміз міне мен подсказка береді екен кимі о личный качестве можно написать ответственность на бәрін қалдырып қойыңыз болды рекомендация напишите название рекомендации рекомендацияны жазып кетіңіз мынаны үйреніп кетіп тастаңыз болды так мен жазып көрейінші мен так обновить копию дейді достар мына интернетте жүктегенде мына жерде не деп тұрады обновить копию деп копия создать етуге болады себебі бана бұрынғы біз скачать еткеніміз устаревший ғой мысалы любой кез келген мысалы android бана samsung galaxy S4-ге бармайды дейді ғой мына программа сол сияқты банағысы док деген устаревший версия новый версияға бару үшін сосын новый копия создать ету керек қой осының оны ары обновить телефонға сохранить етесіз копиясы мен просто көрсеткен жоқпын менің просто данныйларым бар ана жерде өзім жеке бірдемелер жазыппын баяғы бір 3-4 жыл бұрын солар қалып қойды мен оны сізге көрсете алмаймын сондықтан толық көрсете алмаймын түсінді деген ойдамын достар біліп жүремін деп жазамыз кішкене ұзақ шығып кетті кішкене оңай достар оп оңай өте оп оңай бір екі тарс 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 болды жазып тастайсыз болды сохранить етесіз почтаға жібересіз болды еш қиындығы дым жоқ ол кез келген жерге келсең оп оңай басы қиын сияқты болып көрінеді мен мынаның дым қиындығын көріп тұрған жоқпын өзім бір жылда бір рет ашатын программа негізінде мынаны қараңыз бәрі өзгеріп кеткен бірақ спокойно қарап отырмын басым қатпай менде просто ноутбук болғасын компьютер болғасын мен бәрібір мынаны пайдаланбаймын мен компьютерді мен пайдаланамын егер менде ноутбук немесе компьютер болмаса ноутбук болмаса мен мынаумен отыратын едім спокойно жазып тастаймын мен қиналмаймын біліп жүремге жазыламыз өтініш лайк басып қойыңыздаршы лайк керек біліп жүремге жазылыңыздаршы өтініш подписаться қызыл болып тұрса басып қойыңыздаршы маған подписчик керек